Алла тағала Құран кәрімнің Ахзаб сүресінде айтады, былай дейді, өте ауыр аятта айтады Алла тағала. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Инналлазина юзуна Аллаха ва расулаху ла'анахумуллах дейді. Фи дуния вал ахира. Аллаға, пайғамбарға және ислам құндылықтарына сөзімен, ісімен қарсы келіп дейді. Алланы және оның елшісін ренжіткендерді дейді. Көрдіңіз ба? Мұхаммед деген ол араб, оған ілеспе деп. Алла елшісін ренжіткендерді Алла бұл дүниеде және ақыретте оны рахымынан алыстатып тастайды дейді. Бұл дүниеде және ақыретте Алланы және оның елшісін ренжіткендерді Алла рахымынан алыстатып тастайды және оларды қор қылатын ұзақ азап күтуде дейді Алла тағала. Ана қараңыздар. Алла елшісіне деген айтқан сөздері олардың не қылады дейді? Алланың елшісін ренжітеді дейді. Оған жетеді ол сөздер. Оған ол сөздер жетеді. Және бұл сөздер оны ренжітеді дейді. Сол ренжісі егер Алла елшісі, онда дүниеде де, ақыретте де Алланың рахымынан алыстап қаласың. Және мәңгілік азап сені күтуде дейді Алла тағала Құран кәрімде. Алла тағала одан баршамызды сақтасын.